Ресми Кабул бүкіл әлемге белгілі бренд болып қалыптасқан Астананың бейбітшіл саясатына үміт артып отыр. Ауғанстан мәселесін Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етуі шешу мүмкін дейді осы елдің уақытша сенімді өкілі Хайри Мухаммад Хумаюм. Айта кету керек, 2016 жылдың өзінде мұнда 11 мыңнан астам адам қаза тапқан. Келесім жоқ жерде керіс бар. Алауыз Ауғанстанның алқам-салқамы шықты атыс шабыстан. Төңіректегі тұрақсыз жағдай Қазақстанды да алаңдатпай қоймайды. Осы айда біз Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тізгінін ұстадық. Енді Орталық Азия аймағында терроризмге төтеп беріп, тұрақтылық орнату үшін арнайы резолюциямызды ұсынуға ниеттіміз. Бұл құжатты кеңес мүшелері бірауыздан қолдайды деп, бізден бөлек ресми Кабул да үміттеніп отыр. Ауғанстанға Талибан, Ирак пен Левант лаңкестік ұйымдардың террористері тарапынан үлкен қауіп төніп отырғаны жасырын емес. Қазір бұл мәселе дүние жүзін алаңдатып отыр. Сондықтан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі лаңкестердің ықпалын азайтуға септесе алады. Қазақстанның төрағалығы тұсында біздің мемлекетке қатысты көкейтесті сұрақтар шешімін табады деген үміттеміз. Қазақ агротехникалық университетінде білім алып жүрген ауғанстандық студенттерді территорияға таласқа тосқауыл қою үшін Қазақстанға үлкен үміт артып отыр. Хафизулла Кадри жақында Нұрсұлтан Назарбаев пен АқШ президенті Дональд Трампқа әлеуметтік желі арқылы үндеу жолдады. Туған еліне тыныштық орнатуға септігін тигізсе деген ниетпен. Жас жігіттің жанай қайын Facebook қолданушылары бірден қолдап кетті. Обращение бізді жасадық Афганистанда бейбітшілік болса, біз олар егер бізді тыңдасын, Совет безопасный ОУН болады ғой. Осы кезде бізді тыңдасын. Афганистанда мүмкін бейбітшілік келу керек. Біз жастар осыны қалаймыз, Афганистанда келеді бейбітшілік. Егер осы президент Нұрсұлтан Абишевич Назарбаев и Дональд Трамп тыңдаса бізді, бейбітшілік келуі мүмкін. Ауғанстандағы тұрақсыздық бүкіл Орталық Азияға төнген қауіп. Сондықтан әлеммен сәлемі түзу Қазақстан қауіпсіздік кеңесінде бұл мәселенің кілтін таппақ. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Наурыз Базаров, Жандос Битабаров және Ділмұрат Сидаханов, Хабар 24.